Бүгінгі күні облыста 9 мыңнан астам оқушыда электрондық құрылғы жоқ. Мәселені шешу мақсатында үкіметтен 22 мыңнан астам компьютерлік құрылғы сатып алу үшін 3,5 миллиард теңге қаржы бөлінуде. Бұл туралы облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова дәстүрлі баспасөз конференциясында мәлімдеді. Жаңа оқу жылының басталуына аз ғана уақыт қалды. Еліміздегі EPID ахуалға орай 163 мыңнан астам оқушы 1-90-да қашықтан оқиды деп жоспарлануда. Бұл орта мектептерде білім алатын қызылордалық оқушылардың 83% құрап отыр. Оқытудың онлайн форматында электрондық байланыс құралдарына қажеттіліктің туындайтын жасырын емес. Өңірде 9 мыңнан астам оқушының қашықтан оқу үшін компьютер планшеті жоқ. Ал 4 мыңға жуық отбасы интернетпен қамтылмаған. Үкіметтен компьютерлік құрылғылар алу үшін қомақты қаржы бөлініп отыр. Жыл аяғына дейін бұл мәселе оң шешімін табады деп күтілуде. Басқосуда аймақ мектептерінің оқулықпен қамтамасыз етілу жайы да сөз болды. 20 тамызға дейін барлық білім беру мекемелері оқулықпен 100% қамтылмақ. Бір сөзбен айтқанда, облыста жаңа оқу жылына дайындық қарқынды. Қашықтықтан оқу қолжетімді интернет платформалары арқылы жүргізіледі. Оқушылар мен мұғалімдердің платформаға қолжетімділігін арттыру мақсатында облысқа арнайы сервер орнатылады. Мектептерде санитарлық талаптарды сақтауға қажетті дезинфекциялық туннельдер, байланыссыз термометр, санитайзерлермен қамтамасыз етуге жалпы 182 миллион біз қаржы бөліп отырмыз.